Маңғыстаулық пара спортшылар Мәскеуде топ жарды. Ат спортынан өткен Данте Хопери атындағы ашық кубогында 2 алтын, 1 күміс жүлде иеленді. Ел намысын қорғаған жүлдегерлерді жанкүйерлері күтіп алды. Дүбірлі додаға өңірден 4 паралимпиадалық спортшы қатысты. Айбек Тілеуов пен Ақылбек Нұрғалиев алтын медаль жеңіп алды. Ал аты үстінде бақ сынаған Хасан Жарылғасов күмісті қанжығасына байлады. Ерғанат Қарымсаққа 4-ші орын бұйырды. Спортшыларының жаттықтырушысы Самат Әленнің айтуынша, бұл тыңғылықты дайындықтың нәтижесі. Ол жерде деген біздің барған кездегі дайындығымыз қиында болды. Біз Москваның екінші шет жағына барып дайындалуымызға тура келді. Себебі ұйымдастырушылар осындай адам келеді деп ойлаған жоқ. Сосын біздер ол жерде жылқылар шаршаңқы бізге келіспейтін болған соң біз басқа жерден жылқы таптық. Және олардың тренерлерімен сөйлесіп бір жағынан тәжірибе алмастық, бір жағынан сол жерде дайындалдық. Жарыс жеңімпаздарын облыс әкімі Нұрлан Ноғаев та қарсы алды. Спортшыларға өңірдегі паралимпиадалық спортты дамытуға қосқан үлесі үшін алғыс білдірді. Кеше ғана сіздің түскен видео бар ғой. Ең бірінші ана баспалдақтың үстіне шығып барып қандай қиналып, сосын аттың үстінде отырғаныңыз кәдімгі. Сондықтан Алла жар болсын өзіңізге. 3 күнге созылған байрақты бәсекеде пара және арнайы олимпиадалық бағдарламалар бойынша Ресей мен Қазақстаннан 100-ден астам пара спортшы бақ сынады. Айта кетейік, бүгінде ат спорты бойынша 14 маңғыстаулық пара спортшы республикалық жарыстарға шығып өңір намысын қорғап жүр. Жансай Жанзақ, Саламат Қайыпов, Дидар.